Экспо көрмесі бұл болашаққа жасалған қадам. Мұндағы заманауи технология, экспонаттар мұны дәлелдей алады. Бұлардың бірі қазір қолданысқа шығып жатса, енді біреулеріне таяу келешекте куә боламыз. Бірінші тақырыптық павильондағы экспонаттармен экспо көрмесінде жүрген тілшіміз Арай Төлегенқызы таныстырады. Арай, нысанның қандай ерекше тұстары бар екен? Рахмет Қайрат, Астана Экспо 2017. Бұл идеялар мен болашақтың технологиясы қойылған көрме. Мұнда таяу болашақта, таяу келешекте қолданысқа берілетін қызықты әрі пайдалы экспонаттар көп. Қазір біз бірінші тақырыптық павильонның үшінші қабатында тұрмыз. Мұнда болашақтың үйі, болашақтың қаласы атты түрлі бөлімдер бар. Мәселен, мұнда жүргізушісіз көлікті көруге болады. Арнайы компьютерлік бағдарлама арқылы дербес автомобиль сізді қалаған жеріңізге апарады. Өзіңіз көріп тұрғандай, мұнда жүргізушіге арналған орын жоқ, барлығы жолаушыларға арналған. Сонымен бірге мұнда биік ғимаратты көруге болады. Бұл вертикалдық ферма, немесе көлденең ферма деп аталады. Мұнда өсімдік, бұл қазіргі заманда олар жылы жайлардың орнын алмастырады. Мұнда өсімдіктер топырақты және күнді қажет етпейді. Яғни гидропоника жүйесі арқылы өсіріледі. Бұл дегеніміз жасанды жарықтандыру LED жүйесі арқылы және жаңартылатын энергия, бұл жерде күн энергиясы арқылы өсіріледі. Сонымен бірге қазір біз ақылды бөлім, ақылды үй бөлімінде тұрмыз. Мұнда ақылды техника қойылған. Мәселен, мұна тоңазытқыш, бұл нағыз ақылды тоңазытқыш. Мұнда оның бір ерекшелігі, бұл қандай азық түліктердің жарамдылығы шығып жатса, соны көрсетіп, және жақын маңдағы дүкенге өздігінен тапсырыс бере алады. Ал мұна тұрған кір жуғыш машина, бұл ақылды техника. Кірдің қаншалықты, киімнің қаншалықты кір екенін анықтайды, әрі қанша мөлшерде ұн тақ салу керек екенін көрсетеді. Сонымен бірге киімді қандай температурада жуу керек екенін де көрсетіп бере алады. Өзіңіз көріп тұрғандай, бұл бөлімде сондай адамзаттың игілігіне пайдасын сондай тигізетін өте көп техника, технология көп екен. Олар жөнінде қазір бізге осы павильонның қызметкері Күнсұлу айтып береді. Мына теледидардың, күнделікті өмірдегі теледидардан қандай айырмашылығы бар? Яғни осындай теледидарлар сіздердің қонақ бөлмелеріңізде орналасады. Осы арқылы, монитор арқылы, яғни сіз үйде не болып жатқанын бақылай аласыз. Тіпті тұрмыстық техникалардың арасындағы байланысты көре аласыз. Мысалға, ақылды кір машина сізге кептіру функциясын ұсына отырып, хабарлама жіберу мүмкін. Сіз оны қабылдасаңыз да, қабылдамасаңыз да өз еркіңізде. Ал мына тұрған айна нағыз болашақтың айнасы. Мұның қандай сиқыры бар, немесе қандай функциясы бар екен? Бұл ақылды айна, яғни сіздің денеңізді толық сканерлейді де, сізге қан қысымыңыз қанша, температураңыз қандай, яғни денсаулығыңыз жайлы толық мәлімет бере алады. Және де ақылды айна арқылы сіз дәрігеріңізбен тікелей сұхбаттаса аласыз. Өткен апта мен осы аптаны баралай отырып, яғни салыстыра отырып, сіз мысалға осы аптада сізге дәрігер тек табиғи өнімдерді пайдалану керектігі жайлы кеңес беруі мүмкін. Және де жуынып жатқан кезде сіз ақылды айнаға музыка қосуыңыз келсе, айтсаңыз жеткілікті. Ал осы техника және басқа да техникалар қазір қолданысқа шықты ма? Тоңазытқыш, кір машина, плиталар қолданыста бар, ал айна әзірге жоқ. Өзіміз көріп тұрғандай, болашақтың көрмесінде тың техника, технология өте көп, және олардың барлығы таяу келешекте біздің өмірімізге еніп, біздің өміріміздің, тұрмыс тіршілігіміздің бір бөлшегі болады. Менде әзірге осы. Қайрат, рахмет. Арай, болашаққа сапар шеккендей болдық. Бірінші тақырыптық павильонмен бізді таныстырған Арай Төлегенқызы болды.